Барлықтарыңызға сәлеметсіздер ме? Ассалаумағалейкум. Қандай көңілмен келдіңіз мұнда? С каким настроением пришли? Здесь все сидят бизнес-партнеры, барлықтарыңыз бизнестасыңдар ма осында? Тіркеліп тұрсыңдар ғой? Кім тіркелгеніне бір күн болды осы бизнесқа? Бар ма ондай? Міне, давайте құттықтап да? Бір күн болды. Кім тіркелді бір ай бұрын? Ондай адамдар бар ма? 3 ай бұрын? 6 ай? 1 жыл? 6 ай? 6 айды құттықтап. 1 жыл кім осында? Вот, керемет. Кім 2 жыл уже? Вот, керемет, құттықтаймыз. Құрметті достар, сізге тағы да бір сұрақ. Давайте мына кездесу көрсеңіз, ана лейдингті жанына жасаған, керемет жасады, жанына саған алғысым шексіз. Оформлениесі керемет, молодец. Жазуы да өте грамотно, әдемі. И самое главное, точку жазып қойғанда. Точку, нүкте қылып точно қойғанда. Сондықтан жанына алғысым шексіз. Достар, қараңыз. Біздің компанияның аты New Wave деп аталады, жаңа толқын дейміз. Бүгін енді қазақша қылығым жеткенше қазақша өткізе берейін. Жақсы ма? Сол себептен енді жазулары орысша болады, бірақ қазақшаға аударып түсіндіріп кете беремін. Сізден сұрайтыным, міне бүгіннен бастап біреулер келіп жатыр. Біреулер жарты жыл болды, 3 ай болды, 3 жыл болды да. Әр адам, то есть 2 жыл болды, 3 жылға келе жатырмыз. Бұйырса келесі жыл 3 жыл болады. Өзгерістер өміріңізде бар ма? Біздің компания арқылы, New Wave арқылы. Қандай өзгерістер? Денсаулықтан өзгеріс бар мен. Тағы да қандай? Тұлғалы мүше болғады. Керемет. Табыс салбақпыз. Мен 8 килограмм салмақ. Супер. Керемет нәтиже, керемет нәтиже. Тағы да қандай? Вы сколько здесь уже? Қаншасы? 2 недели, 2 ай аптап келдім. Керемет. Жасың қаншада? 18 ме? Ой, керемет. Уақытында келген екенсің. Құрметті достар, қараңыз. Біздің компания New Wave деген ол құрал. Это инструмент. Орысша айтқанда, это инструмент. Енді мен сізге тағы бір сұрақ беремін. Сіз оған да жауап беріңізші, әрқайсыңыз. Сұрақтарды бере беретін боламын. Бірақ солай кері байланыспен сөйлессек, бірін-бірімізді түсініп, мына жерден жақсы түсініп, білім алып кете аласыз. Жақсы ма? Сондықтан бірге жұмыс жасайық. Сізге тағы да сұрақ, қанша уақытқа келдіңіз бұл бизнесқа? Қанша уақыт жасайым деп ниетпен келдіңіз? Өмір бақи жасаймыз. Сіз керемет. Кім қанша уақыт келді? Кім 1 айға келді? Керемет. Зейнеткер болу деген ол керемет қой. Супер, құттықтаймыз. Бәріміз зейнеткер болып шығайық. Енді сіз үндемегесін, мен түсінігім бойынша, сіз әрқайсыңыз осында аз дегенде бір 10 жылға келдіңіз. Солай ма? Или тек қана 1 айға келдіңіз ба? Өз-өзіңізге жауап беріңіз сұрағыңызға. Мен сізге ол сұрақ не себептен беріп жатырмын? Өзіңізбен шынайы болу керек. Надо быть честным самим собой. Тұрсыз, да? Енді мен сізді түсінемін, барлығы бар ғой, осы өмірде жылдам жетістікке жеткісі келеді да, жылдам. Арт жағынан келатқасын, Галина Константиновна деп қалып. Құсайды шама. Шашы қане да? Саған уже 5 айдан асып кетті, конечно, сағынамыз. Сондықтан, достар, өзімізбен шынайы болу керекпіз да? Должны быть сами честны с собой, да? И бүгін мен сізбен бөлісетін тақырыбым, мен ойлаймын, сізге де ол маңызды болады деп, сізге де ол керек болады, қолданасыз өмірде деп. Енді өмірімізді алсақ, әр адамның өзінің өмірін алсақ, біздің өміріміздің өзі бизнес. Кім солай түсінеді, что біздің өміріміздің өзі бизнес деп? Кім түсінеді солай? Кім қысқаша 1 минуттың ішінде айтып бере алады? Неге олай түсінеді? Біздің өміріміз бизнес деп қалай түсініп айтып бере аласыз? Оның үшін қалай бизнес деп қалай бөліп айта аласыз? Бір әрекетпен айтып бере аласыз? Қалай түсінесіз? Почему бизнес? Кто может коротко рассказать? Жизнь, что наша бизнес. Вы удивительные люди, красавчики. Қараңыз, біздің өміріміз бизнес, оны да қазір түсінесіз. Себебі деген, бізде өмірімізде де біз бәрін жоспарлаймыз да? Аналитика ақылымызды қосамыз, санаймыз, есептейміз, үйімізде отбасымыз бар,
ол біздің бірге жүрген, мен айтпаймын бізге жұмыскерлер деп да, әйеліміз, байымыз, балаларымыз деп, біздің бірімізге дос, көмекшіміз, былай қарасаңыз, шын айтқанда, бірімізге көмектесіп, үйде жұмыс арқарып, біріміздің жаңағы мақсатымызға жеткізуге себепкер болып жүреміз бірімізге да. Үйімізде үйіміз бар, неміз бар, енді шаңырағымыз бар, баспанамыз бар. Ол баспананың ішінде де істейтін тірлігі жетеді. Дұрыс қой да? Онда бәрін бақылау керек, қарау керек, уақытында жөндеу керек, жаңа заттар сатып алу керек, дүние кіргізу керек, көп жұмыстар бар. Біреулер ремонт жасайды, тағы да бірдеңе. Соның бәрін алсақ, енді жұмысқа барып келу, жол, ақы, бәрі бизнеспен байланысты. Себебі ол жерде, бәр жерде есепте керек. Аналитика бар. Дұрыс па? Енді мен сізбен бүгін бөлісейін деген тақырыбым, мына біздің компания New Wave, бірақ мен өзіммен таныстырып өтіп кетейін қысқаша, менің есімім Нұрлан Құрманбаев болады, осы Алматы қаласында тұрамын. Өзімнің өткен өмірімде деп айтамын. Өткен өмірімде дегесін біреулер айтады, қазір де сондайсың ғой. Мен айтамын, қазір ондай емеспін, себебі қазір басқа жолдамыз, басқа жобадамыз дейміз. Сол себептен енді өткен өмірімде өзім деген туған жер Ақтөбе облысы, осы Алматыда 1996 жылдан бері осындамын, тұрып жатырмын. Мына Достық бойында Ленина деп кезінде көше болды, сонда академия, пограничная академия КНБ деген бар, білесіздер да, соны бітіргенмін, офицермін, офицер запасымын, 15 жылдан асам жұмыс жасағанмын офицер болып. Сосын өзім еркіммен кетіп қалдым әскерден. Оның себептері бар енді. Одан кейін жаңағы система безопасности дейді, банковский система, сонда жұмыс жасағанмын. Содан кейін өзім жаңағы балаларды, үлкен жігіттерді, ересектерді дене шынықтырып, рукопашный бой деп қоян қолтық ұрысқа үйреткенмін. Рукопашный бой деген, білесіздер да оны? Вот. Сол жағынан тәжірибем бар. Ол жақта 15 жылдан асам тоже тәжірибем бар. Вот. Оны да тастап кеттім, сразу айтамын. Мектепте жұмыс жасағанмын. Мектепте кәдімгі қарапайым жалпы мектепте жұмыс жасағанмын. Оқушылармен, балалармен жастары 15-тен жоғары да. Ол балалармен жұмыс жасап 15 жылдан асам тоже тәжірибем бар. Оның бәрін параллельно я все вел, видите? Вот. Сосын барып, осы қазір мен сізге біліммен бөлісердің алдында, осы білімді 4 жыл бұрын алғанмын мен, осы білімді. 4 жыл бұрын алып, бұл ғылым, шынын айтқанда, енді біреулер сенеді, сенбейді, это ол әр адамның өзінің шешімі. Менің ұстазым Жанат Қожамжаров деген кісі болады. Вот Қазақстанның біздің ағамыз, біздің қазақтың жігіті 181 мемлекетке бүгін дамытып тұр осы ғылымды. 181 мемлекетке тіркеп тұр. Түсініп тұрсың, Қазақстан соның ішінде бар. Сол себептен бұл ғылым, бұл деген нумерология емес, сразу айтамын. Бұл деген психология емес, бұл деген нақты түрде ғылым. Бірақ өмірдің тәжірибесімен шығарылатын. Сол кісі өзінің ғылымын жүргізіп, бізден Қазақстанда оқып шыққан бұл білімнен уже 6000-нан асаман бар. Қазақстан өзінде білетін осы білімді мамандар. Ол қанша адамға жұмыс орын берді. Мен сіздерге бұл білімге барып оқы деп реклама ақпарат жасап жатқан жоқ. Мен сізге бүгін өзім біліммен, түсінігіммен, тәжірибемен бөлісуге келдім. Бірақ сізге өміріңізде сіз де сонымен қолдана аласыз деп соны көрсетуге келдім. Түсіндіңіз ғой да? Вот, бүгіндікке New Wave компаниясындамын. Менің бұнда кішкентай статусым бар, супервайзер 3-мін уақытша. Вот. Сондықтан сетевой бизнеста 10 жылдан асан тәжірибем бар. Вот. Енді сізді кездесіп осылай көріп отқаныма өте қуаныштымын. Жаңа сіз кіргеннен бастап сәлеметсіз бе? Сізді көргеніңізге қуаныштымыз. Сізден сұрап отқаным, қандай көңілбен келдіңіз, да? Қандай ниетпен келдіңіз дегенге өзіңізге сұрақ беріңіз. Қандай ниетпен келдім, қандай көңілмен келдім. Бүгін қараңызшы, далада қандай күн тамаша, да? Бүгін далаға шығып таңғалдыңыз ба? Таңдандыңыз ба? Ойбай, қандай жып-жылы жаз ғой мынау тура деп, да? Бүгін шынымен де кеше мен жылы болады ма дедім, бүгін одан сайын жылып кеттім. Керемет, желтоқсаннан 31-не дейін осылай болып тұра берсін. Енді қар да керек бізге, қар да керек, онда бәрі, иә. Сол себептен, құрметті достар, мүмкіндігіңіз болса, менің парақшама жазылып кеттіңіз. Мен 1000-нан жоғары подписчик жинап жатырмын. Тікелей эфирға шығуға, тікелей эфир беруге осындай
тақырыптарды бөлісуге көп жаңағы не тақырыптар бар. Соны бөлісуге тікелей эфир керек. Мынандай кездесулер бір рет болады, айына или 2 рет уаз өткерем. Екінші каналым бар YouTube'та. Нұрлан Құрманбаев деп YouTube'қа салсаңыз, латынша осылай. Сонда шығады. Оның ішінде де уже запись те бар. Қазақша, орысша да бар, көбінесе орысша. Аудиториям себебі орысша болғасын, мен командам көбісі Ресейде, Европа жаққа кетіп қалды қазір, Португалия, Италия, Испания, сол жақта болғасын, орысша айтам, себебі олар да мені түсініп естісін деп. Енді біз өзіміздің мемлекетімізде, өзіміздің ана тілімізде сөйлейік та. Мысалы, мен ұстазым жаңағы Қожамжаров та айтады, әр адам өзінің ана тілінде білім алу керек дейді, білімді беру керек дейді. Себебі өзінің ана тілі арқылы өзінің тегіне, бойына сінеді дейді сол білім. Түсініп тұрсыз ба? Себебі ол текті білім бізге қаншама ғасыр арқылы бізге беріліп келе жатыр. Соны шығару үшін өзінің ана тілімізде сөйлеу керекпіз. Мен енді өзім оқығаным, орысша оқығанмын, бәрін орысша оқып шыққанмын. Тек қана осы ғылымды қазақша оқып бастадым мен. Вот. Енді қараңыз, мына жерде уровень кундалини дейді. Кундалинин жоғарылауы да, кундалини. Оны көбісі түсінбейді, кундалини деген не ол дейді. Вот. Сол себептен біздің сабақтың бүгін тақырыптың атауы тақырыптың қандай? Біздің эго, біздің нәпсі әрқашанда ақшаны іздеп ұмтылады деген да? Неге ол ұмтылады? Сондай бар ма деп санайсыз, қалай ойлайсыздар? Құрметті достар, біздің нәпсіміз әрқашанда ақша іздейді ма? Кімге ақша маңызды, көтеріңіз қолыңызды? Кімге осы өмірде ақша маңызды, көтеріңіз қолыңызды? Вот кейбір адамдар көтерген жоқ. Значит, ол адамдарға ақша салам етсе, мүмкін маңызды емес шығар. Ол да нормально, ол да дұрыс. Вот. Мен сізге айтайын, ақша деген бұл біздің өміріміздің бір бөлігі. Дұрыс па? Это часть нашей жизни. Біз ақшасыз бүгін өмір сүре алмаймыз деп айта аламын, конечно. Бірақ өмір сүруге болады, бірақ қиындау болады шамалы. Қиындау болады. Бірақ ақша керек. Ақша не үшін керек бізге? Айтыңызшы. Табар алып ішесіз, дәрі аласыз, денсаулыққа, тамақ аламыз, тағамдар, киім аламыз, жол ақысын төлейміз. Жаңағы жұмыскерлеріміз болса, оларға табысын береміз да, жол ақысын береміз, жұмысын атқарған үшін. Ақша бізге не үшін керек? Өмірімізді жақсарту үшін керек. Жайлы өмір сүру үшін. Дұрыс па? Жайлы. Комфортно, чтобы жить. Дұрыс қой да? Вот. Бірақ көп адамдар ақшаны бірінші орынға қойып қояды өмірде. Себебі қазіргі уақытта ол маңызды шығар мүмкін. Біреулердің кредиттары бар, оны жабу керек, да? Кредитта жүрген адамдар көп. Қазір осының ішінен сұрап көрсем де, даже давайте сұрап көрейік. Кімде кредит жоқ бүгін? Кімде жоқ кредит? 3 адам бар екен, да, 4-5 адам бар екен, да, молодцы. Кредиті жоқ адам бүгін табу өте қиын Қазақстанда. Достар, ол мен жаман деп айтпаймын, оны жақсы деп айтпаймын, ол өмірдің уақыты өзі сондай. Әр адамның өзінің нелер, потребностьтары бар ғой, да? Вот. Сол себептен енді ақшаны былай да бұрсақ та, былай бұрсақ та ол бізге керек өмірімізде. Ол инструмент, ол құрал. Даже қазір барып далаға барып бір шай ішем десең де, нан алам десең, саған ақша керек. Ақшасы саған ешкім бермейді оны. Сол себептен мына жерде қараңыз, мына төменде көрінбейді шығар, мен бірақ айтып отырамын да, мына жерде жазылып тұр, дремлющая энергия кундалини дейді. Кундалини деген біздің бойымызда күш-қуат, энергия. Түсінесіз ба? Энергия дегенде. Вот. Сол себептен мына жерде дремлющий деген кезде, мына жерде үстіге стрелка тұр, ақыл деп тұр, ум деп тұр. Ақыл, ум. Төменде кризис дейді, дағдарыс деген да, қазақша, дағдарыс. Мына жерде одан жазылып тұрғаны тревога, беспокойство, не слышит дейді, естімейді, түнілу бар, қорқыныш бар деген сөз. Мына жерде личность ищет деньги дейді, тұлға ақшаны іздейді дейді, ал ақшаны артынан қуынады дейді. Личность страдает дейді, мына жерде тұлға бізде не істейді, күйрейді да, эго страдает, эго разрушает. Сол төменге стрелка бетіп кетеді, мына жерде написано, қараңыз, эгоцентризм дейді. Эгоцентризмді түсіндіріп айтайын. Эгоцентризм деген адамдар айтады, менің айтқанымдай болады, болды, солай дейді. Кім солай санайды? Солай өмірде болу керек дейді. Ондай адамдар бар ма арамызда? Менің айтқанымдай болу керек, болды дейді. Отбасында болсын, балалармен сөйлескенде болсын, күйеуімен сөйлескенде болсын, бизнес партнерлармен сөйлескенде болсын, айтады,
мен айттым, осылай көрсетесің, басқаша көрсетпейсің. Все. Сондай, вот эгоцентризм деген сол жоғары нәпсінің қалыңдығы. Түсініп тұрсыз ба? Адам эгоцентризм ешкімді естімейді, ешкімді қабылдамайды, тек мендігімен жүреді, менің айтқаныммен. Түсіндіңіз ба? Осы состояниеде болғанда адам мына эго страдающийға кетіп қалады. Себебі күресетін болады, дәлелдейтін болады, күтетін, үміттенетін болады. Ешқашан ешкіммен келіспейді, менің наным, сенімдер дұрыс деп санайды. Түсіндіңіз ба? Сондай адамдар. Эгоцентризм деген сол. Зависть дейді. Қызғаныш. Қалай білесіз? Қанша адамда біздің айналамызда қызғаныш бар? Кім менімен келіседі? 100% бар десем. Кім келіседі? Кім келіспейді олмен? Бар ма ондай? 100% қызғаныш бар деген. Что есть зависть у 100%. Кто не согласен со мной? Есть такие? Почему? Неге келіспейсіз? Мен бәрі үшін айта алмаймын, бірақ мен мысалы өзім, я не завидую. Я не завидую никому. Супер. Жақсы, керемет. Мен ұстанымым сондай. Керемет. Сол үшін енді бірақ басқа бір ойлар туралы айта алмаймын. Керемет. Сіз Нет зависти, если у кого-то Я просто радуюсь. вот радуется человек. Ага, классно. Ага, классно. Нет, это в том плане, что радуется человек. Все нормально. Бәрі жақсы. Айта беріңіз, да. Я вообще өмірде считаю, что да, если егер де адам біреуге қызғаныш жасаса, мысалы сіз білмейсіз ғой, ол адам түпкілікті, ол нәрсе сізге қызғанып тұрған нәрсе мүмкін ол сізге зиян шығар. Мүмкін сізге де зиян ол, да, мысалы сіз білмейсіз ғой, не үшін завидовать? Әркім өз үшін өзі жауап береді. Керемет. Бәрін орында айттыңыз. Орында айтып тұрсыз. Айта беріңіз. Айта беріңіз. Мен алға ғана қарап жүрмін. Менің айналамда қанша адамдарда, көрмағанда да болған. Мен ойлаймын, адам егер бізде ғана былай алдыға мақсатын қойып жүрсе, онда қызғанбайды да, ешкімді көре алмайды да, өзінің бағыты бар. Сондай адамдар да бар деп ойлаймын. Дұрыс айтасыз. Рахмет сізге. Мен вообще мына тақырып басталардың алдында жаңағы тапсырма бергенмін. Бірінші тапсырма өзіңіздің қағазыңызға или соткаңызға жазып қойыңызшы, жаңадан келген адамдар. Бірінші санды, туған күніңіздің бірінші саны. Вот когда вы родились? Если я родился 5 числа, значит цифра 5. Кто-то родился 21-го, он значит цифра 3. Кто-то родился 28-го, он значит цифра 1. Өзіңізге жазып қойыңыз первую цифру. И вторая цифра. Сложите все цифры своей даты рождения от первой до последней и выведите это одну цифру. Я когда сложил, у меня получилась цифра 1. У кого-то 2 выйдет, у кого-то 5, там 9. Первое число свое поставьте, дату, это когда вы родились. А остальное вы сложите всю дату, число, месяц и год. И выйдет одна цифра. Бір сан шығады бәрін қосқан кезде. Туған күніңізді, айыңызды, жылыңызды қосқан кезде. Жақсы ма? Ол қазір мен сізге түсіндіремін, ол не екенін. Қараңыздар. Әр адамның өзінің нәпсі қалауы бар. Есть эго, хочу, я хочу есть. У всех, понимаете, да? Қараңыз, кім бүгін осында отырғандардың ішінде бірі туды? Бір деген цифра, кім? Бірі 28, 10, 19, ондайлар бар ма? Вот қараңыз, бір кісі бар. Бұл кісілер көбінесе жан қалау, мен бәрін қалаймын дейді. Түсініп тұрсыз ба? Бәрін қалаймын дейді. Бұлар таңдамайды, маған бәрі керек дейді. Все мое дейді. Бұларды эгоист деп атайды вообще. Это не в обиду, эгоисты. Келісесің, келіспейсің, оны сасу десем. Енді кім екісі туғандар бар ма? Шынын айтқанда, кешіріңіз. Мына бірі туғандар, 28-19 туғандар, бұларды стратег дейді. Басында қатты, мықты стратегия жұмыс жасайды. Мысалы, көбінесе адамдар бірдеңкені жоспарлағанды тек қана осылай қылып көреді. Кішкентай қылып, емесе осы жердегі болып жатқан затты көреді. Ал бұл кісілер болса, жоғарыдан былай кең қарайды. Қарағанда тек қана осы аудитория емес, Алматыға сыртына шығып кетеді. Емесе Қазақстан сыртына шығып кетіп қарайды. Емесе бүкіл әлем деп тұрады. Бұлар гигантоманиямен, гиганты.
все великое, большое дейді. Түсініп тұрсыз ғой, да? Енді кім екісі, значит, 20-сы, жаңағы 11-і туғандар, 29-ы. Бұл кісілер дипломаттар. Бұлар не қалайды? Бұлар қарым-қатынас қалайды. Қарым-қатынас арқылы ақша табам дейді. Бірі туғандар бәрі арқылы ақша табам десе, бәрі маған бағынады, мен жаңағы патшамын десе, бұлар деген дипломаттар. Бұлар мәміле адамдар. Министр иностранных дел. Сол себептен бірінші қарым-қатынас қылады, қарым-қатынастық арқылы ақша тапқысы келеді. Бар ма ондай? Қарым-қатынасты маңызды, сізге қарым-қатынас маңызды. Вот. Енді кім үші туды? Значит, 30-ы, 21-і, 12-сі. Сізсіз, бұл кісілер аналитиктер. Бұлардың аналитикасы 24-те 7 жасайды басында. Бұлар деген талдау отырғанда, бәрін талдау отырады. Қанша адам мұндай санап отырады, бәрін біліп отырады. Бұндай кісілер деген басқаруға келген адамдар. Түсініп тұрсыз ба? Управленцы, хороший, хозяйственник адамдар. Бұлар қалай алғысы келеді? Бұлар білім арқылы алғысы келеді ақшаны. Білімге ұмтыласыз ба? Білімге бұлар өте жадный адамдар. Вот тек қана білім іздеп жүреді. Білім аз болады, аз болса тағы да білім арқылы ақша тапқысы келеді. Түсіндіңіз ғой, да? Енді кім 4-те туды? Значит, 13-ші, емесе жаңағы 31-і, 22-сі. Ондай адамдар бар ма арамызда? Жоқ, да? Ондай адамдар мақсат қойғыштар адамдар, да? Мақсат қойып тапқысы келеді ақшаны. Ондай адамдарды серый кардинал дейді. Қазақша қалай айтамыз ондайлар? Жаңағы, управление из тени. Көлеңкеден жүріп управляйсыз. Бәріне мақсат қойып жүрді, сен бүйт, сен сөйт деп. Солар арқылы сол ақша тапқысы келеді. Креативщиктер нестандартно жасайды. Енді кім 5-і туды? 14-і, 23-і. Бұл адамдар не арқылы ақша тапқысы келеді? Бұл адамдар бірізді әрекет арқылы тапқысы келеді. Логисттер бұлар, логиктар. Через логические последовательные действия әрқашанда қысқа жолды біледі. Қалай қысқа жолмен жету керек екенін біледі. Логика бәрін по полочку хочет разложить. Бәрі дұрыс болу керек дейді. Понимаете? Дұрыс болу керек дейді. Сондай адамдар. И бұлар арқылы дұрыс болмаса, бұлар күресіп кетеді. Күресе бастайды. Понимаете? Борцы. Сол себептен бұлар ақшаны алғысы келгенде, мен дұрыс жасаймын, сен де дұрыс осылай жаса деп, сол арқылы ақша тапқысы келеді. Түсініп тұрсыз ғой? Сондықтан әр адамның өзінің жанының қалауы, нәпсісі бөлек. Енді қараңыз, 6-сы туғандар, 15-і, 24-і туғандар. Бұл адамдарды созидатели дейді. Бұл адамдар жаңағы шығармашылық арқылы, жаны бірнеңке ойлап шығару арқылы ақша тапқысы келеді. Ең ақшаны сүйетін адамдар осылар. Түсініп тұрсыз ғой? Бұлар өте дана адамдар. Сол себептен бұл адамдар ақша табу үшін барлық адамдарға жайлылық жасап береді. Комфорт для всех делают, чтобы деньги получить. Шайынды құйып береді, жұмсақ жерге отырғызады, құшақтайды, контакт жасайды, бәрін жасайды. Бірақ ақшасын алады. Түсіндіңіз ғой, да? Сондықтан ол жаман деп жақсы деп айтпаймын, ол әр адамның өзінің жан қалауы қалай нәпсі арқылы өзі ақша алғысы келеді. Жетіліктер, 7-сі, 16-сы, 25-сі туғандар бар ма арамызда? Сіздің жолдасыңыз. Бұл кісілер деген бар ғой, бұлар деген не болады? Реализатор, быстрая реализация идей дейді. Жылдам, бәрін жылдам жасағысы келеді. Ол адамдарға әрқашанда, сәлеметсіз, ол адамдарға әрқашанда тәртіпте болу керек. Сол себептен ол адамдар өте гениальный болады тәртіпте болса. Бірақ олар деген адамдарды мистика арқылы бірдеңкелерге кіргізіп ақша алғысы келеді. Мистически. Адамдарды бөлгенде рухани емес деп бөледі. Вообще әр адам бөледі. Бірліктер, мысалы, менікі өзімдікі емес деп бөледі. Бірліктер. Екіліктер жаңағы понимает, не понимает, түсінбейді деп бөледі адамды. Үштіктер болса умный, тупой деп бөледі. Түсініп тұрсыз адамдарды. Санасында өздеріңіз қарап жүріңіз. Төрттіктер болса адамды шынайы емес, честный, нечестный деп бөледі. Бестіктер болса правильный, неправильный дейді, бөліп тастағанда. Алтылықтар комфортный, некомфортный дейді. Жетіліктер болса духовный, недуховный деп бөледі. Перфекционный, неперфекционный деп бөледі. Түсініп тұрсыз ғой? Сегіздіктер
сегіздіктер осы контролерлар олар. Бақылау үшін келген, осы өмірді бақылау үшін келген. Ол 8 деген 8-і, 17-сі, 26-сы туған кісілер. Түсініп тұрсыз ғой? Осы Қазақстаннан бүкіл сегіздіктерді алып тастасақ, баладан бастап үлкен кісіге дейін. Қазақстан 3 айдан кейін құрып кетеді. Себебі бақылап отқан сол сегіздіктер. Бәрін. Вот. Өздеріңіз қараңыз санап, біздің басқарып отқан адамдардың қайсысы сегіздік деп. Өздеріңіз сосын. Просто для информации. Сол себептен сегіздік еңбек арқылы ақша тапқысы келеді. Еңбектену керек дейді. Бос отырма керек дейді. Трудиться, еще раз трудиться. И бәрін жұмысқа кіргізіп, шектеуге кіргізіп ограничение ставят. Понимаете? Бәрін ограничение. И они 24/7 работа главнее, чем семья. Ол қазір етеді, бұнау жан қалауын айтып жатырмын да, өзінің еңбек арқылы. Содан мынаны қазір түсіндіремін, сейчас вы поймете. Неге мына күйрейді? Почему появляется зависть? Почему эгоцентризм появляется? Почему разрушает эго изнутри? Неге нәпсі өз-өзін күйретеді? Соның бәрі мынау неудовлетворенность, ішінен адам қанағаттанбай жүргенде дейді. Түсініп тұрсыз ба? Сол себептен сегіздік, енді тоғыздықты не тейік та, соны әрі кетеміз. Тоғыздықтар не үшін келген? Тоғыздықтар тек қана ұту үшін келген. Побеждать пришли. И пришли служить обществу. Ақшаны сол арқылы алғысы келеді. Служить хочет. Көмектескісі келіп тұрады әрқашанда. Тоғыздықтар сұраса да, сұрамаса да бәріне рахым күтеді, дұрыс айтасыз. Вот. Бұлар адамдар бөлген кезде, сегіздіктер бөлгенде, сегіздіктер бай кедей деп бөледі адамдарды. Роберт Кийосаки, 8. Богатый папа, бедный папа. Видите? Умный ребенок, бедный ребенок. Книгалар бар ғой? Оқыңдар ма сондай кітаптарды? Сол себептен, видите, сегіздік қалай бөледі. А тоғыздықтар адамдарды бөлген кезде, значит, справедливый, благодарный, неблагодарный деп бөледі. Рухани, қалай дедіңіз жаңағы, сіз айттыңыз ғой, алғысым шексіз дедім ба, или қалай күтіп отырады дедіңіз? Ну, вы поняли, да? Благодарный, неблагодарный. Вот. Енді қараңыз, құрметті достар, мен сізге қазір жан қалауыңызды айттым. Бұл кісі через идею деньги хочет зарабатывать. Ему идея нужна. Всегда. Тоғыздықтарға идея керек. Для девятки нужна идея. Согласен со мной? Как тебя зовут? Атың кім? Илья. Илья. Саған идея керек қой. Идея болмаса сен қимылдамайсың, да? Бұлар спортсмен, экстремальный вид спорта жақсы көреді. Адреналин керек, драйв керек. Ол болмаса жүрмейді. Иә. Ең біріншіден, құрметті достар, кешіріңіз, иә. Құрметті достар, ең біріншіден сіз өзіңізге, қазір мен сізге айтып жатырмын ғой, сіз өз-өзіңізді қара көрексіз. Келсесіз бе, келіспейсіз бе, өзіңізге байланысты. Өзіңізді түсініп алу керексіз қазір. Керемет. Сіз несіңіз кім болады? Айгерім. Айгерімге неге үйрену керек? Айгерімге ең біріншіден жаңағы ол состояниеден шығу керек. Қалай шығу керек? Шешім қабылдауға үйрену керек. Өзіңіз жеке. Сіз шешімді көбінесе қабылдағыңыз келмейді. Біреу қабылдасын дейсіз. Күйеуіңіз ба, досыңыз ба, спонсорыңыз ба, партнеріңіз ба, бірақ өзіңіз қабылдағыңыз келмейді, бірақ қасында болғыңыз келеді. Сіз хороший исполнительсіз. Вы хороший исполнитель. Но шешім қабылдағыңыз келмейді. Сол себептен сіз жауапкершілікті ең бірінші өзіңізге алуға үйрену керексіз. Сол кезде сіз өзгере бастайсыз. Түсініп тұрсыз ба? Это уже решенияларды айтып жатырмын. Қалай? Как выходить, да, с этого я хочу. Я хочу – это иллюзия. Ол қиял. Түсініп тұрсыз ба? Сол қиял көбінесе бізге не дает возможность заработать деньги, реализоваться, стать тем, кем мы хотим. И біз сол иллюзияның артынан морковка сияқты алдымызда бүйтіп, қашып жүреді, бүйтіп, оны жете алмаймыз әрқашан. Сол біздің я хочу, оно просто хочет. Түсініп тұрсыз ба? Девяткаге нужно стать реалистом. Нужно трудиться, а не лежать и ждать идею. Понимаете? Еңбектену керек. Вот. Реалист болу керек, сана керек, өз өмірді бақылап, өзінің тізгінді алу керек. Себебі тоғыздық деген эмоциональный кісі. Өте. А сегіздік деген эмоциясы жоқ деген. Түсініп тұрсыз ба? Олар евнух деп атады, сегіздіктер. Олардың эмоцияларын берік эмоцияға. Бестіктер де эмоцияға берік.
лишний раз улыбаться этпейт, их хамелеонами называют, пятерок. Пятерки могут под любого человека подстроиться. Под пятерку, под шестерку, под двойку. Даже жесты начинают повторять одинаковые, потому что пятерка именно человек, который умеет перестраиваться. Ну, әр адамның өзінің жақсы қабілеттері бар, бірақ минусовой жақтары да бар. Сіздің сұрағыңызға ол бір шешім, оның шешімдері көп не істей керек екен. Но я вам простой говорю, научиться брать ответственность на себя, принимать решения и быть лидером надо вам. А вы хотите, чтобы лидеры шли, а за ними идти. Я за вами, я вам помогаю. А вам надо вперед встать и сказать, за мной, я веду вас. Вот тогда у вас все начнет после. Двойка алға шығу керек, я. Потому что двойкалар тоже реалист адамдар. Реально көреді да бәрін. Енді қараңыз, құрметті достар. Сіз енді екінші санды санап шығардыңыз ғой, да? Екінші сан іс-әрекет, миссия, которую вы посчитали всю дату, и в конце одна цифра вышла. У вас какая цифра вышла? 6, значит, цифра 6. У кого какая цифра вышла? У вас 5 вышло. 5. 4. 9. Тоже вышло? 9, что ли? 9, ага, у вас. У вас единица вышла. 4 вышло. У вас какая? 6 вышло. 9,8. Смотрите, құрметті достар, екінші сан, ол іс-әрекет, это действие. Смотрите, первая цифра у вас активно работала, на 100% работала до 33 лет. Кому сегодня меньше 33 лет, по-моему, один человек, да, здесь сидит? Вот, парень. Повезло тебе. Вот твоя первая цифра сейчас работает, твоя вторая цифра не работает. Понял, да? А? Бір цифра шығу керек. Сложите все цифры. Сложить надо. И одна цифра выйдет в конце. Смотрите, іс-әрекет, вот барлықтарымызға осырда отырған, тек қана мына жас жігіттен басқа, барлықтарымызда қазір іс-әрекетіміз жұмыс жасап тұр. Жан қалауымыз істемейді. Бірақ іс-әрекетіміз 30%-ға жұмыс жасап тұр, бірінші санға қарағанда. Қазір түсіндіремін. 30%. Іс-әрекет, действие. Действие это что? Как мы говорим, как мы двигаемся, работаем, делаем все, это все действие. Іс-әрекет. Теперь смотрите, кто единица іс-әрекет? Вот человек стратегического мышления в действиях. Вы после 33 лет вы изменились. Согласитесь? Вы стратегически глобально все видите. Вам маленькое неинтересно. Вот. И вы человек, который хотит руководить и командовать. Да, у вас есть желание командовать не только на бизнесе или на работе, но и жить дома. Везде вы хотите, просто надо последить за собой. Человек автократ, человек любит покровительствовать своим. Вы покровительствуете. Но если в минусе вы деспотичный человек, вы подавляете. Понимаете, да? Теперь у кого 2 миссия вышла? Есть такие 2 миссии? Миссия 2 это люди дипломатичные, но в основном манипуляторы люди. Манипулируют как в плюсе, так и в минусе для достижения своей цели. Понимаете? Вы хотите деньги брать в миссии через руководство и стратегию и командование. А двойки хотят выстраивать тоже отношения, хотят дипломатичные, но манипулируют людьми и из-за этого хотят брать деньги. В действиях двойки. Тройки, у кого 3 миссии вышло. Среди всех миссий самая адекватная, самая аналитичная миссия 3. Который всегда видит плюс и минус. Всегда видит плюс и минус. Если мы все видим только плюс, она только видит и плюс, и минус видит сразу. Понимаете? И всегда может остановить свои эмоции. Өзінің эмоцияларын тоқтата алады. Басқара алады. Эмоцияға берік бола алады. Түсінесіз ба? Вот. Бұл кісілер объективті түрде көре алады бәрін. Объективный. Үштіктер миссиядағы іс-әрекеттегі. Бұл кісілер өте мықты аналитик бизнесмендер. Түсіндіңіз ба? Вот. Енді қараңыз, 4 кімде? У кого 4 миссия? Вот. Миссия 4 это люди, которые пришли трансформировать через трансформацию, через креатив, через... Вы раздаете цели, барлықтарына мақсат бересіз, солардың мақсаттарды орындағасын, вы сіздің мақсатыңыз орындалады. Солар ақша табасыз. Управляете из тени людьми. Көлеңкіден управляете, церы кардинал дейді сізді. Есть такое? Цели раздаете? Мужу говорите, съезди туда, сделай то. Балаңызға айтасыз, сен мынаны жасап таста, көршіңізге сен бүйт.
сен сүйт, подружкаларына сен бүйтсең жақсы болады қарым-қатынас, сен бүйтсең денсаулығың жақсы. Бәріне мақсат бересіз. Вот, мақсат бергішсіз. Понимаете? Сол мақсат берген арқылы даже партнерларыңызға ақша тапқыңыз келеді. Креативныйсыз. Креативный деген ол нестандартный жасайсыз бәрін. Нестандартный, значит, бәрі адамдар бірдей жасаса, сіз басқаша жасаса, бәрі түсінбей қалады неге олай жасағаныңыз. Вот. Человек пришел трансформировать людей через язык. Любите говорить людям честно, правду, а людям не нравится честность и правда. Вот. Сондықтан люди, которые в миссии 4, постоянно не удовлетворены жизнью, собой, целями, результатами, қанағаттанбай жүреді. И им надо по жизни изучать силу позитивного мышления. Радоваться, куану. Радоваться. Надо учиться радоваться. Погоде радоваться. Видите, какой солнце светит? Улыбаться. Вот какая у вас красивая улыбка. Вот это позитив, когда вы будете много зарабатывать. А когда вы қанағаттанбай жүресіз, всего лишь со 100% 2,5% будете зарабатывать. Представьте? 2,5% со 100. А если вы будете в позитиве, то до 100 можете поднять. Сондықтан, пятерки. Кто миссия 5 посчитал у себя? Пятерки — это логисты, это бизнесмены, это продавцы хорошие. Продать могут кому угодно, что угодно, воздух могут продать. Но есть обратная сторона. Эти люди борцы, борются со всеми. Күресіп кетеді. Любой ситуация күресіп кетеді. Или өздері күрес тауып алады. Сами притягивают эти антисоциальные ситуации. Понимаете? Вот. Люди, которые борцы за правильность, это люди, не буду, просто я назову этих людей, но я не сравниваю, да? Это был, значит, Гитлер был, пятерка. Это был Хрущев, пятерка. Это был Мао Цзэдун, пятерка. Понимаете? Владимир Ильич Ленин четверкой был. Говорил честно, заводы им, крестьянам то. Вы поняли? Делил. Вот. Сондықтан, тройка, миссия 3 это кто? Это, как его, президент Китая, Цзяо Цзэпин. Вот он. Понимаете, да? 3-3 это кто? Это Лукашенко. 3-3. Если наблюдаете просто за ними. Понимаете? Соцсептин, я почему говорю? Чтобы вы понимали, знаменитости шестерки это Алла Пугачева, это Димаш Кудайберген. Это Нурсултан Назарбаев. Понимаете? Это шестерки все, которые инвестиции притягивают. Любимчики Творца. Вот. Смотрите, мы сейчас остановились на миссии 5, да? Теперь миссия 6. Миссия 6. Это люди, которые через комфорт хотят получать все. Для всех создают комфорт. Люди творчества. Понятно, да? Миссия 6. Миссия 6 самая, которая любит деньги. Потому что комфорт можно через что взять? Только через деньги. Все хотят деньги, но берет деньги в основном 6. Вы поняли? Но все могут тоже зарабатывать. Сондықтан миссия 6, чем больше отдыхает, тем больше высыпается, тем больше куда-то голодает. Если он наоборот пашет миссия 6, тогда наоборот закрывается канал денег у миссии 6. Сондықтан миссия 6, если много работает, пашет и так далее, начинает мочеполовая система болеть. Ноги, руки, по-женски, почки, сахарный диабет, куда сақтасын. Все начинает вылазить, потому что у миссии 6 энергия с двух сторон идет. С космоса и с Земли одновременно. И вот эта нижняя энергия, которая дает, отвечает за деньги, она закрывается. Вы поняли? Сондықтан миссия 6 это люди, советники, это люди очень творческие люди, и это люди-психологи. Очень хороший психолог, всех понимает. Миссия 7. Миссия 7 это самоуверенные действия. Человек хочет быстро все реализовывать, не любит медленно делать. Но, как правило, когда быстро, жылдам жасағанда, көп қате жасайды. Сондықтан, жетіліктерге өмір бақи тәртіпте болу керек. Дене тәртіпте болу. Понимаете? Тәртіп керек. Тәртіп болмаса, бұл адамдар хаос. И жүрген жерін хаос қылады бәрін. И бәрі үйінде болсын, бизнесте болсын, бәрі хаосқа кіріп кетеді, түсінбейді, трансформация, кризиске кіріп кетеді. Сол себептен бұл адамға өмір бақи. Бірақ бұл адамдар плюста болса гениальный адамдар. Опять же говорю, тех людей, которые популярные люди, да, семерки, миссии 7. Это, например, Владимир Путин, семерка. Он 7-7, например, да. Вот.
Зеленский, семерка. Это люди, бұл адамдар осы өмірді өзгерту үшін келдік деп санайды. Иә. Себебі бұлар бөлгенде адамдарды рухани емес деп бөледі. Түсіндіңіз ба? Духовный. Вот. Сегіздік, миссия 8. Миссия 8-дер айтады, трудиться 24/7, не спать. Вот. Тоқтамастан жұмыс жасайды ғой, тоқтамас. Өз жұмыс жасайды и басқа адамдарға демалдырмайды. Балалары болса қиналады. Балаларыңыз бар ма? Отырғызбайсыз ба? Сен кітап оқы, сен не бос жатсың, анан жаса, сен бүйт, сөйт деп. Бәрін контролировать етіп бақылап отыратын адамдар ғой. Контроль, айтып тұрмын ғой, контроль. Өздері түсінбейді неге контролирует, но контролирует. Даже далада өтіп барады, ана машиналар өтіп барады, солар санап тұрады қанша машина. Что это? Это заложено это. Это они хотят контролировать материальный мир. Они пришли до этого. Понимаете? Я не говорю, это плохо, это хорошо, это их данность, сегіздіктер. Понимаете? Миссия 8. Енді тоғыздықтар борются за справедливость. Им идея нужна. Вот. Миссия, которая дана для того, чтобы служить обществу. Эти люди должны быть врачами, скорая помощь, это кто? Министерство обороны, военные, милиция и так далее. Это люди системы. Вообще системаны адамдар 4 сан тек қана. Системада болатын адамдар. Ол деген 1 деген сандар адамдар мемлекетте системада істей алады. 2 деген это исполнители, это дипломаты, это секретарши хорошие, потому что министр иностранных дел. И, значит, цифра идет следующая, это 3 аналитики, это управленцы, это премьер-министры, и 9 министра обороны, безопасность. Осы цифралар тек қана 4 жаңа айтқан. Олар системада адамдар. Қалған цифралар, олар вне системы, но они обслуживают систему. Вы поняли, да? Давайте вернемся на дремлющий. Қараңыз, өздерінің сандарын түсіндіп алып, енді мен сізге айтайын. Сіздің жаныңыз қалып тұрғанда қалай ақша табам деп, сіз оны ала алмағанда күйрейсіз бе? Қалай білесіз? Не сезесіз? Айтыңызшы. Жаныңыз қиналғанда қай жеріңіз ауырады? Кеудеңіз ауырады. Дұрыс. Қараңыз, жаны қиналғанда міне адам тұр, қараңыз. Міне мына 2 адам, мына жақта ақ қасқыр көріп тұрсыз. Мына жақта қара қасқыр көріп тұрсыз. Көрдіңіз бе? Жаны адамның мына көңіл толқыныстары бар адамда. 9 көңіл толқыныс бар. 4 жағымды, 4 жағымсыз и 1 бейтарап. Орысша айтқанда, есть 9 ключевых эмоций. 4 положительных, 4 отрицательных и 1 нейтральная. Енді қараңыз, жағымды эмоцияларды алсақ, жағымды эмоциялар. Бұл деген махаббат, қуаныш, значит, таңдану и сабыр. Түсіндіңіз ба? Это жағымды, это положительные эмоции. Орысша айтқанда, любовь, радость, удивление, покой, позитивного безмолвия. Түсіндіңіз ба? Енді жағымсыздар ол жерде қандай? Түнілу, қорқыныш, жаңағы гнев, страх, ашу, ыза, да? Соның ішіне бәрі кіреді. Вот. Енді қараңыз, нейтральный дейміз, ол отвага. Ол деген батылдық, да? Отвага қалай қазақша? Ерлік, да? Отвага, ерлік. Вот қараңыз, отвага плюс та болады, минус та болады. Енді қараңыз, сіз айтып жатсыз, мен түсінбегеніне жаным нетеді дейсіз. Мына жерім ауырады дейсіз көремін. Мына жерде қараңыз, мына жерде написано нейтрально-управленческая энергия деп тұр. Значит, бейтарап энергия, да? У меня, да, там играет. Вы сейчас слышите кнопку, что ли? Кнопку нажми там наверху. Да. Вот. Разбудить надо. Вот, қараңыз, мына жерде бар ғой, мына сигналы бар ғой, мына осы 4-5, одан көп вообще эмоциялар бар ішінде. Адамның көңіл толқыныстары. Бірақ мынау негізгі 4-еуі. Осылардың біреуі жұмыс жасап, мына нейтральный управленческийге кірген кезде эмоция сізде. Ол эмоция деген ең бірінші қайда барады? Мына жерде көріп тұрсыз ба? Отрицательная эмоция 1-ден 100%, қызыл 1-ден 100%. И мына жерде позитивная эмоция тек қана 1% қалып қояды. 100%, 99 анда кетіп қалса, минусқа. Түсініп тұрса? Сонда мына жерден сигнал барады да жүрекке барады. Мына кеуде жүрек сізге сигнал береді. Жүректен сразу
Ақылға барады, миға барады. Ақылға барған кезде приказ беріледі на самоуничтожение. Адам өз-өзін уничтожать ете бастайды ішінен. Иә, өзінің санасында, өзінің жанында, тәнінде өзін уничтожать начинает. Өз-өзін жей бастайсың. Это называется зацикленность. Қазақша қалай айтамыз? Зацикленность. Иә, соның ішінде жүресіз, сол ойдан шықпай қаласыз. 1 сағат ойлайсыз, 2 сағат ойлайсыз, 1 күн ойлайсыз, 1 ай ойлайсыз, 1 жыл ойлайсыз, сол ойда жүре бересіз. Вот. Сондықтан мына қара қасқырды күнде сіз күніне осы көңіл толқыныстар 1 рет, 2 рет, 3 рет өзіңізде өте берсе, еще сіз новость қарасаңыз, ақпаратты, күйеуіңізбен ұрысып қалсаңыз, жолда біреу сізді қағып кетсе, сол мына көңіл толқыныстар сізде күшейе береді. Күшейген сайын мына қара қасқыр семіре бастайды. Қара қасқыр бізде қай жақта? Оң жақта. Сол жақта жүрегіміз бар жақта ақ қасқыр. Сонда мына жағыңыз, оң жағыңыз қара қасқырды семіртіп, әбден бойыңызда ана сіздің көңіл толқыныстарын сіз өзіңіз арқылы сезініп өмір сүресіз ғой, соның бары біздің бойыңызға жабысып қалады. Память. Сіздің жадыңызға, жады деген білесіз, память, жады. Жадыңызға мына бүкіл эмоция переживать еткеніңіз бәрі жабысып қалады, память болып. И сіздің денеңіз қата бастайды, энергия жүрмей қалады. Адам өзін как будто бүйтіп қатып қалғандай сезіне бастайды. Түсініп тұрсыз? Сол кезден бастап адамның өмірі керісінше өзгере бастайды. Это называется самоуничтожение, программа запускается адамда. Сондықтан адам өзіне шешім қабылдау керек. Қай эмоцияда мен болғым келеді? Әр уақытта адамда шешім бар. Оң жақта ма, сол жақта ма? Қай қасқырды тойдырып семірткім келеді деп. Мына жақта қарасаңыз ақ қасқыр. Ақ қасқырды қарасақ, мына жерде мына эмоциялар бар. Махаббат, қуаныш, таңдану, таңғалуда и сабыр бар. Какой позитивного безмолвия дейміз, иә? Мына жерде путь к Богу дейді. Құдайға жол Құдайға дейді, Алла тағала. Мына жерде керісінше путь от Бога дейді. Құдайдан қашу деген сөз. Алыстау. Түсініп тұрсыз ба? Сондықтан мына жерде тура солай болады. Мына көңіл толқыныстар сізде сағат сайын, күн сайын, ай сайын тола берсе, мына нейтралдық управленческийге түседі, сол жерден ең бірінші сигнал жүрекке барады. Жүрегіңізді сезіне бастайсыз, мына пиеліңіз кене бастайды. Пиел. Понимаете, да? Пиел деген екен, расширение идет. Понимаете, да? Пиел — это сердечная чакра, орысша айтқанда. Расширяться начинает, любовь начинает. Люди тянутся к вам начинают, вы чувствовать начинаете. Понимаете? Сол кезде пиел кенеге бастайды. Сол кезде мына миға келгенде ақылға келеді ум. И сол кезде сізге сабыр келген кезде Құдай тағала ақ қасқыр арқылы көп байлық бәрін бере бастайды. И наоборот исцеление происходит. Самоисцеление происходит. Өз-өзіңізді емдеп шығарасыз. Понимаете? Вот в чем. Енді өзіңіз шешім қабылдайсыз әрқайсыңыз. Қайда болғыңыз келеді? Соны қазір мен тағы да таблицамен түсіндіремін. Қараңыз, мына отвага бар ғой, плюста минуста. Минусовая отвага деген түсіндірейін. Минусовая отвага кейбір адамдар болады. Экстрим жақсы көретін адамдар. Адреналин керек. Кейбір керек емес жерде барып, өз-өздерін ұрынып, өмір бақи калека болып қалады. Емесе инвалид болып шыға келеді. Емесе өліп кетеді. Себебі тарзанкадан секіреді. Қарамай өзінің денсаулығына, жасына талдау жоқ баста. Просто ана өзінің жанын рахаттандыру үшін, чтобы получить удовольствие, понимаете? Бірақ, басында талдау жұмыс жасамайды. Түсініп тұрсыз ба, да? Адекватты не жоқ подход. Сол себептен отважный осындай заттар көп адамдар жасайды да, өз-өздерін тоже минусқа кіргізіп жібереді. Через гордыню, гордый адамдар болады. Мына нанымдар бар ғой, айтып жуандап кеткен, бесел, ана кеше бір досым айтады, бесел болып кеткен ғой дейді. Мен айтамын, мен ол бесел. Сол нанымдар осындай гордынясы осындай қалыңдап, жуандап кеткен ғой. Сіздің сөзіңіз, сіздің айтқаныңыз, түсіндіргеніңіз, ақша, бизнес, өнім дегенде кірмейді ана миға, өтпейді. Потому что мына жерде отыр адам. Қалың, непробиваемый, понимаете? Сондықтан ол адаммен бірінші қарым-қатынасты құрып, біліп, түсініп, сезу керек. Қайда ол тұр? Нәпсі, азап шегуші нәпсіде ма? Немқұрайлы эгода ма? Емесе бақыт іздеуші эгода ма? Қайда екенін көріп алу керек.
Еще раз, орысша айтайын. Эго ищет счастье, эго страдает, эго безразлично. Вот в 3 стадиях бывает человек. Теперь эго плюсовая есть, отвага, то есть отвага есть плюсовая. Плюсовая деген, мына жерге сахнаға шығып, маркетинг көрсетіп это отвага. Далаға шығып, адаммен танысып, контакт алу это отвага. Отвага. Телефонды көтеріп, танысымен адам шақыру отвага. Отвага. Сол отвагалар жасаған сайын сен өз-өзіңді күшейте бастайсың. Түсініп ба? Адам сам себя начинает өзін итермелеп, өзін жігерлікке итере бастайды, жігерлік көтеріле бастайды. Дух, рух, понимаете? Понимаете? Вот это отвага, это рух көтеру, рухынды қайтару. Көп адамдар рухтарын жоғалтып алған. Себебі оны бас ұстаған, мектепте ме, оқу білім жерінде, әскерде ме, отбасында ма. Бас ұстаған вообще сен ешкімсің, бітті, өлдің, өлуден кеттің, болды, өмір жоқ ар жағында. Мысал айтам. Сол себептен мына ішіндегі батылдық, жаңағы ерлікті ояту керек қайтадан. Ана адамдар жұмыс жасап, ұмтылыс жасау үшін өзі ояну керек, өзі оянбаса жүрмейді ол кісі. Қалай сені сүйреп алып барсаң да, айтады ғой, если лошадь не хочет пить воду, вы ее хоть на нее прыгаете, топите, она не будет пить воду. Сол сияқты ғой бұнда да. Түсініп тұрсыз ғой? Мынаны түсініп алдыңыз ба мына таблицаны? Ұнады ма мына таблица? Керемет, қайтарамыз ма? Бірінші таблицаға келіп. Қараңыз, мына бірінші таблица, мына бірінші уровень бар ғой? Мына бірінші уровень. 80% адамдар жүр біздің айналамызда. Мына бірінші уровеньда, мына еще раз говорю, дремлющая энергия кундалини, значит, ум, кризиста жүр, көбісі, кризис. Мына жерде тревога, беспокойство, не слышит, естімейді, тревога, отыра алмайды даже, тыңда алмайды даже, ана жаққа бару керек, телефон отвлекается, личность ищет деньги, напсы ақша іздейді, бірақ түсінбейді қайда екен, қалап тұрады, іздеп таба алмайды. Мына жерде личность страдает дейді, күйрейді, разрушается, и он уходит постепенно, личность безразлична деген. Оған қазір жетеміз, оған бармаймыз, пока. Енді қараңыз, екінші қадам бар мына жерде. Давайте мына екінші қадамды көріп тұрсыз ғой, да? Екінші қадам мына жерде написано также пробуждающий это деп. Екінші қадамды өтіп кетейік те, үшіншіге көтерілейік. Үшіншіге көтерілейік те, үшіншіні түсіндірейін. Называется пробуждающая энергия кундалини дейді. Пробуждающий деген, значит, адам өзінің күш-қуатын күндегенде ояту керек. Кім қалай күш-қуатын күндегенде өзін оятады, энергиясын? Бөлісе аласыз ба? Кто как? Можете? Керемет, қанша жүресіз? Керемет, саныңыз қандай дедіңіз? 2-де? Соңғы, жоқ, соңғы жаңа, бәрін салып. 4. Сізге 12.000 қадам жасау керек. 10-12 мың, соған жеткізу керек. Күндегенде, боран, қар, мейрам, той, қарамастан, күндегенде 10 мың, 12 мың шақырым жүріп тұру. Сонда сіздің энергияңыз басыңыздан денеге түседі. Оған дейін сіздің тек қана басыңызда энергия тұр, қолыңызда ақшаны ұстағанды сезбейсіз. Тұрса, бірақ оған жайлап жеткізу керек, сразу емес. Просто это вам и ответил. Хорошо, кто еще? Как пробуждает энергию? Қалай энергияңызды оятасыз? Таңертең вот тұрдыңыз, қалай оятасыз тұрғаннан кейін? Вы можете поделиться? Бөлісе аласыз ба? Вы стройная, вижу, красивая. Как вы вот энергию? Қалай оятасыз? Как вы себя держите в такой форме? Ну, что тренируете? Что делаете? Класс. Угу. Я так думаю, пробуждение энергия дает в первую очередь, когда ты довольно первым с собой, с миром, окружением, твоими родными, близкими, твое мировоззрение. И плюс еще меня наполняет, когда я хожу в горы, на свежую воздух. Супер, отлично. Тренировки полноценные. А чем тренируетесь? Что делаете? Аэробика, прыгаете, растяжка, карате. Там полностью все есть. Комплекс, да? Комплекс, да. Супер. Вас как зовут? Мульдур, очень приятно. Мульдур, смотрите, вы проговорили весь комплекс.
5-6, видите как? Последовательно, пошагово все проговорила. Чик-чик-чик-чик-чик, по полочкам разложила. Не все так делают. Это, видите, данность как работает. То сегодня супер. Еще кто как поднимает энергию с утра? Вы самое главное сказали, когда человек просыпается, глаза открывает, сразу человек приходит мысль. И в этот момент человек, если умеет позитивно посмотреть в данном моменте, с этого момента запуск происходит энергии. Конечно. Супер, супер. Мультур, вы прям все верно говорите, потому что кто родился 4-го, да, по первой цифре, кто в миссии 4, да, вот им надо это прям как отче наш, ну как бы, бұл адамдарға обязательно тұрғаннан қанағаттандыруын көтеру үшін алғысын айту керек, күнге қуану керек, алла тағалаға рахмет, ояндым бүгін керемет күн деп, содан бастау керек та, вот содан басталады бәрі, иә. Ұйқыңыз келіп кетсе, ұйықтап алыңыз. 10 минут па, 15 минут па, ол нормально. Ұйқы адамға келген кезде санасы успокаивается деген сөз. Иә. Ойыңыз дұрыс, бірақ сізде энергия жоғалтпау үшін нақты мақсат қойып жүру керек. Нақты мақсатыңыз болмаса, сіз біреуге мақсат бергенді жақсы көресіз, бірақ өзіңізге мақсат қоя алмайсыз. А сізге мақсат қойып біреу көмектесіп беру керек. Сіздің өзіңіздің жеке мақсатыңыз болса, сіз онда энергия жоғалтпайсыз. Сізде ол энергия сізге күш-қуат беріп тұрады постоянно. Қимыл жасау үшін. Конечно, сол жасады. Кет қараңыз, мына үшінші вариантты қараңыз. Мына екіншіге түспей тұрмын да, үшіншіде мына жерде жазылып тұр. 2 плюс тұр, жазылып тұр, используй знания деп тұр. Используй знания. 2 плюса стоит и используй знания деп тұр. Значит, біліммен қолдан деген сөз. 2 плюс бар, біліммен қолдан. Үстінде жазылып тұр. Ум дейді, ақыл дейді, тонкий интеллект дейді. Зият ой өріс, тонкий интеллект. Мына жерде покой, слышит дейді. Көрдіңіз ба? Знания дейді. Мына жерде личность ищет все равно деньги. Здесь личность страдает. Все равно страдание находится. Страдают люди, находятся все те, кто испытывает вот эти минусовые эмоции 4. Чаще. Гнев, страх, депрессия, вот это, как его, злость. Вот эти 4 эмоции. Эти люди, они находятся здесь. Теперь смотрите. Вот эти вот, когда вас сейчас в бизнес пригласили, вы все перешли вот сюда. Вы одно перепрыгнули вот отсюда. Вы перепрыгнули вот сюда все. Когда вас пригласили в бизнес New Wave, у вас эмоции подпрыгнули, радости, любви, удивились, сказали, я быстро бабки заработаю здесь, тез ақша табамын деп, көңіл толқыныңыздан битіп кетті аж. Не отыра алмай, семинарға адам жарқырау. Понимаете? Сол кезде сіз кундалини энергияңыз көтеріліп кетті, любой событияда ситуация так происходит. Мына жерде қараңыз, 2 плюс деген и қызылмен, жасылмен бөліп тұр. Используя знания деген. Көрініп тұрса? Используя знания, слово разделено красным и зеленым. Вот это красное, это говорит о том, что у вас все равно эмоции минусовые есть. Минус вторая эмоция. А көк деген это отвага. Батылдық. Вот егерде сіз New Wave'та батылдыққа көп назар аударып жасасаңыз, батылдыққа и плюсовой эмоцияға, сонда сіз онда жоғары көтеріле бастайсыз. Ол үшін не керек? Используй знания деген қазақша қалай? Білімді пайдаланып, білім керек. Мына жерге келгенде адамдар мен таңғаламын, я көбісі айтады, зачем мне учиться, я все знаю дейді. Мен бәрін білемін дейді. Я знаю сетевой уже, не учи меня. Понимаете? Көп адамдар өмір бақи басқа жұмыстарында 5 жыл, 10 жыл, 30 жыл, 40 жыл жұмыс жасап, тәжірибе алады да, сол білімді ойлайды, сетевойға келіп қолданам деп. Сетевойда жұмыс жасамайды ол білімдер. Түсінтірсіз ба? Вот. Сондықтан, достар, мына жерде, мына біздің офиста біз не үшін жиналамыз? Не үшін тренингтер өтеді? Мына бәрі үшін білім керек. Білім тек қана өнімде емес, білім тек қана маркетинг планда емес, білім қарым қатынасты құру, білім қалай дұрыс киіну, білу, өзіңді
адамдардың алдында көрсете білу, ораторский искусство бар, қалай спонсормен қарым-қатынасты құру, қалай спонсормен консультация жасау, қалай өзінің партнерларына консультация беру, мақсат қойып беру, армандату, оның жолын ашып беру. Оның бәрі қанша білім білесіз ба, түсінік. Соның бәрі сетевой маркетингте тегін беріледі. Қай жерге бармасаңыз да ондай білімдерді сізге беретін болса миллиондарға сатып аласыз. И еще ол жұмыс жасамайды, неге айтайын ба? Себебі ол жақтардың бәрі теоретик. Теория. Понимаете? Практика емес. Сіздер практиксіңдер. Күнде мына жерде шықпайсыңдар, мен бірінші рядты мен білемін. Сондықтан достар, мына білім отвага арқылы, батылдық арқылы жасалады. Телефонды көтердіңіз, звондадыңыз, батылдық. Уже өзіңізге плюс қоясыз, айтасыз, молодец, Нұрлан, красавчик дейсіз. Өзіңді қамшыла керек, өзіңді шығару керек, өзіңді итермелеу керек, өзіңді рухыңды көтеру керек, мына жерде рух көтеру керек, понимаете, дух поднимать. Сонда мына жерде сізге сабыр келе бастайды бойыңызға. Сабыр. Приходит покой, вы походите, да, вам так хорошо становится, да? Скажите. Сол тыныштық кім моншаға барғанды жақсы көреді? Аптасына неше рет барасыз? Барлықтыңыз моншаға барасыз? Вы все знаете уже эти знания. Қанша моншада париться етесіңдер? Уақыт. 5-6 сағат. Керемет. Моншадан шыққаннан кейін қалай сезінесіз өздеріңізді? Жеп-жеңіл, жаңа өмір сүріп бастаған сияқты, бүкіл ой кетіп қалады. Болады ма ондай сізде? Моншаға түскенде мақсат қойыңдар. Просто отдыхайте, отключите сотку, все уберите, просто отдыхайте. Сол уақытты өзіңізге бөліңізші. Мен сізге айтам, 1-2 сағат жақсы париться етіп, салқын сумен 1 сағаттан кейін ауыстырып, салқын ыстықты нетсеңіз бар ғой, 1-2 сағаттан кейін вообще басыңыздан ой кетіп таптаза болып кетеді. Өзіңіз айтасыз, что произошло, я даже не думаю ни о муже, ни о детях, ни о работе, ни о чем не думаю, ни о бизнесе не думаю. Сол состояниеға келу керек. Состояние деген хал, ихсан деп атады. Вот. Қараңыз, достар, мына жерге келе бастаған кезде, сіз деген мына жерде өмір сүретін адамдар, 80%-дықтар осырада өмір сүреді, 80%-дықтар. 80% деген адамдар, это которые люди ненавидят свою жизнь, страдают, жалуются, борются, доказывают, всем кому-то революцию хотят поднять и так далее. Они все живут вот здесь, вот в этом. Понимаете, 80%. Здесь живут люди 13%. Есть закон Паретто 80/20. 20%-ның ішінде 13%-ник бар. Түсінді? Вот үшіншіде 13%-ник это кто? Люди предприимчивые. Люди, которые берут ответственность на себя. Жеке кәсіпкерлер өз-өздеріне жауапкершілік алады, жұмыс жасайды, батылдығын көрсетеді, алға ұмтылады. Понимаете? Бірақ 13%-дағы адамдар өздері өнім бар, емесе өздері өнім ойлап шығарады. Бірақ өзіне жағдай пайда әкелу үшін. Для себя, для своей выгоды. Понимаете? Но если человек здесь, на 3-м уровне, позавидовал, біреуге қызғанышылық, біреумен ұрса бастаса, все, сразу мына жерден перелив дейді, мына жерге ауысып кетеді қайтадан 80-ге. Қайтадан түсіп кетеді. Сондықтан өзін ол қалыпта ұстап тұру үшін ол еңбек. Оны қазір соған келе жатырмыз. Қалай? Енді мына жерде сіз қарасаңыз айтасыз, Нұрлан, мына төмендегі неге жіберіп қойдық? Неге мынаны жіберіп қойдық біз мына екіншісін? Мына екіншісі бар ғой, мына жерде жазылып тұр, пробуждающий кундалини дейді. Мына жерде төменде 1+, и көк пен жасыл мен қызыл тұр. Просто живи дейді. Қазақша өмір сүрші, жай өмір сүрші дейді, просто, да? Просто живи дейді. Мына жерде покой слышит дейді, ақыл естиді дейді. Мына жерде личность деньги ищет, здесь личность страдает. Все равно пока. Но қараңыз, мына просто живи деген сіздің сұрағыңызға да, ана кісінің де сұрағыңызға да жаңа да, айтты ғой мен жүріп жүрмін дейді, да? Дұрыс достар, ең тегін, ең простой, ең жұмыс жасайтын, күнделікте сіздің күш қуатыңызды көтеретін, бұл просто жүру. Құдай тағала бізге аяқ берген бәрімізге, аяқтарымыз бар. Мүгедек емеспіз, денсаулығымыз жақсы, кім көптен бері жүрген жоқ, жайлап бастасын, бірақ жүре бастаған кезде біздің ата-бабамыз әрқашанда атпен шапқан, көшпенділік болған ғой біздің. Атпен шапқан.
Атпен шапқан кезде арқалары дүзеу болған, ерде отырғанда. Понимаете, да, на седле? Арқа, бізде күш қуат қайдан көтеріледі? Құйымшақтан көтеріледі, копчик. Копчик начинает вибрировать. Атпен шапқан кезде құйымшақ бүйтіп қимылдайды. Сол кезде күш қуат энергия біздің омыртқамызбен бүйтіп айналып спиральмен басымызға көтеріле бастайды. Жүрген кезде адам соны қимылдатады. Тек қана 8-ші километрда энергия мына жерден көтеріле бастайды жоғары. 8-ші километрде көтеріле бастайды. Түсініп тұрсыз ба? 8-ші километрға дейін ана аяқтан бүйтіп төменнен келеді. Сол себептен самый простойды айтып тұрмын, жүру деген. Сол кезде мына просто живи деген қызылмен тұрғаны эмоциялар, а жасыл ол тұрғаны. Ол деген сіз қай эмоцияға ауысып кетесіз? Жағымдысына ма, жағымсызына ма? Жағымдығы ма? Сондықтан мына жағымдығына ауыса беретін болсаңыз, көкке ақ қасқырды семіртіп, сіздің 5 сезіміңіз қосыла бастайды. 5 органов чувств начинает включаться. Мен сізге айтайын, құрметті достар. Пандемия болды ғой, 2020-да, да? 19-да басталды, басына 22-ге дейін болды ма, 21-ге дейін ма? 20-шы жылы мен өте қатты ауырып шықтым. Реанимацияда жаттым. Уже, можно сказать, одной ногой был там. Но мен алғысым шексіз біздің компания, біздің основатель, президент компания Мария Апостол біреуден біліп, бір $500 ма целый пакет продукцияны маған беріп жіберген. На восстановление деп. Мен ешкімге оны айтқан жоқпын. Вот мен сізге жүрегім қолымды қойып айттым. Түсініп тұрсыз ба? Ол кезде біз басқа компания істеп жүрдік, бірақ ол кісі президент по развитию личности, анау Москвада тұрады, мені қайда жүрмін. Сол кісі осындай пакетті знак внимания на восстановление деп беріп жүрген. Представляете? Соны мен айтайын деген ол емес, главное, ол емес. Сол моменттен бастап мен обоняние потерял. Обоняние вообще кетіп қалды. Бірақ мына 24-ші жылы біресе келеді, уже мен ғылыммен уже өзімен жұмыс жасап жүрмін. Вот. Толық келгеніне, полностью келгеніне осы бір ай болды. Представляете вас? Молодец. Полностью, Құдайға шүкір. 5 сезім, қараңыз, достар, мен қазір бар ғой, таң қалам бар ғой, ана неше түрлі иістерді сезесің ғой, даже күйеуі заттар сезім келмей кетеді, ана настолько тонко чувствовать начинаешь. Түсініп тұрсың, да? Сол мен сізге айтам, пробуждение кундалини энергия деген сол. Сізде появляется, вы лучше видеть начинаете. Зрение восстанавливается состоит, потому что энергия постоянно басыңызға дейін көтеріледі и выше. Түсініп тұрсың ғой? Это нормализует, наоборот, восстановитесь. Орнына келет, наоборот. Значит, у вас гипер идет. Перелив идет. У вас перелив идет. Мына перелив жаңа басында көрсеттім ғой, көп болып кетіп баратыр. Значит, соны орнына қалпына келтіреді, балансировать будет. Мына біздің жасайтын қазір әрекеттер, которые я вам скажу, они приведут в порядок, баланс приведут. Если ваши эмоции вот так скачут, вниз, вверх, то ваши эмоции нужно привести, чтобы они вот так скакали. И все. Не вот так. Некоторые говорят, вот так должно быть. Это же человек мертвый, умер. А вот так вот, понимаете? Сол себептен соған келтіру үшін самый простой бірінші сізге рекомендация ол жүру. Самый простой. Жүру. Сол келгенде 5 сезім қосылады. Поверьте мне. Первое, көре бастайсыз, естисіз. Жүргенде табиғатта далада жүріңіз. Адамдарды көресіз. Торғайлар ән айтып отырады. Там жел үріп отырады, күн түсіп отырады. Әр зат сезе бастайсыз. Түсініп тұрсыз? Ана үйде жүреді, ана беговой дорожкада жарға қарап тұрады, өз-өзін көре алмайды даже. Понимаете? Это, грубо говоря, сезбейді. Амында өмір. Ана даже жапырақ құлап бара жатқан, ол Құдай тағаланың ісі. Понимаете? Соны сіз өмірді басқаша бағалай бастайсыз. 5 органов чувств, тактильность. Жақындарыңызды құшағына алғанда сезесіз. По-другому вы начнете обнимать. Понимаете? Адамға қарағанда көзіне адам сізді сезетін болады. Шын айтып тұрсың, өтірік айтып тұрсың. Өзін арқылы өтті ме, өткен жоқ па? Понимаете? Сіз өнімді ішпейді көбісі, бірақ сатады.
Мен білемін ондай адамдар. Мен айтамын, сен қалай сатасың, өзің ішпейсің ана. Мен айтамын, просто ішемін деп. Айтамын, сен деген как бы непорядочные вещи сделаешь. Өзін алдаған ол ерунда, ол ертең айналып келіп бүйтіп өзіңді ұрады ғой қайтқан. Ақшанда кетіп қалады, ол партнер кетіп қалуы мүмкін, адамдар бұрылып кетуі мүмкін, сені қарғысы болуы мүмкін. Зачем? Сол себептен ең біріншіден өзімізден өткіземіз. Соның бәрі басталады. Қараңыз, мына жерде просто живи деген бізде адамдар просто өмір сүре алмайды. Неге айтады? Қалай ойлайсыз? Неге? Просто өмір сүре алмайды. Хотят, но не могут. Қалай ойлайсыз? Неге? Не себептер? А ну еще раз. Я негативқа кетіп қалады. Неге негативқа кетіп қалады? Негативқа не келтіреді? Эго келтіреді, бірақ эго, хорошо, нәпсі келтіреді. Не келтіреді? Қандай жағдай? Толкаю вас, чтобы вы задумались, ойлаңдар. Смотрите, есть такое понятие. Прошлое, өткен бар, қазіргі уақыт бар, и есть келешек, болашақ бар. Вот 3 сат бар. Осы 3 саттың ішінде адам жүгіріп жүреді. Көбінесе қайда болған кезде адам кетіп қалады 80%-ға. Өткен, жаңа сіз айттыңыз ғой, мен неге ондай оймен жүре беремін деп. Ол өтіп кетті. Мен сізге бір историяны айтып берейін. Екі монах, мен уақыт чуть-чуть созылып жіберіп жатырмын, құрметті достар. Чуть-чуть, не успеваю. Екі монах келе жатады орманмен. Өмір бақи Құдайға сыйынады, әйелдерге қарамаймыз, не то что прикасаться и так далее. Бәрі. Екеуі келе жатады. Бір судың қасына келеді. Мөлтір, вы нас понимаете, да? Түсініп отырсыз ба? Хорошо. Кешіріңіз, а то я думаю, судың қасына келеді бір, бірақ келсе бір әп-әдемі қыз тұрады. Екеуіне қарауға болмайды ғой, не то что прикасаться. Ана қыз өтейін десе өте алмайды ана судан. Түсініп тұрсыз ба? Сонда біреу алады да, бүйтіп арқасымен бүйтіп келеді да, көрсетеді да, арқасына салады да, қызды бүйтіп өтіп қояды да и кете береді. И екеу кетеді. Содан 1 сағат өтеді, 2 сағат өтеді, и кеш келеді да уже. Үндемейді екеуі. Просто келе жатыр жаңағы, бір жерге бара жатыр. Сонда екіншісі айтады, сен неге олай жасадың дейді. Біз деген сондай ант беріп едік қой, что әйелге қарамаймыз, не то что прикасаться, а ты ее взял, өз қолымен алдың, көтердің, на себе, перенес ее. Зачем ты? Это же грех дейді. Это же харам дейді. Анау айтады, мен оны 6 сағат бұрын ана жерден өткізіп жібердім дейді. Сен осы 6 сағат оны өзімен алып келе жатсың дейді. Я 6 часов назад ее перенес, дейді, а ты 6 часов еще несешь на себе ее, дейді. Эту женщину. Понимаете, прошлое, я вам объясняю, прошлое. Көп адамдар любят, им кайфово в прошлом жить. Конечно, признайтесь. Конечно, будьте честны с собой, өзіңізбен айтыңыз, сами с собой признайтесь, вы любите страдать, вы привыкли страдать. Почему? Потому что это комфортная зона, страдать, быть жертвой. Когда нас пожалеют, скажут, несчастный, ты не получилось, ну ладно, завтра попробуешь. Потому что отваги нету. Понимаете? Сондықтан, құрметті достар, страдания находятся. Почему люди? Потому что большей частью живут в прошлом. Прошлое поменять можем? Өзгерте аламыз ба өткенді? Пошел все уже. Әрқайсымыздың жасымыз бар. Біреу көрсетпеймін конкретно. Біреу 60-та, біреу 70-те, біреу 30-да, біреу 50-де и так далее. Өткен жылдарды қайтарып өзіміздің жастығымызды келтіре аламыз ба? Реальность қой. Сондықтан осы айту керекпіз ғой, мен осынша адаммын ба? Я реально. Ну, значит, надо с этого идти дальше. Но не надо туда идти. С той девушкой не погулял, с тем мужчиной не подружился, там бабки не заработал, она много человек кете берет, айта береді. Травма детства у вас или у детей? Угу. Самое простое, смотрите, почему такое происходит? Как правило, дети, я не скажу виноваты, я не скажу вы виноваты, я не скажу плохо, это хорошо. Это просто в данный момент Творец вас испытывает и приводит к трансформации, к изменениям.
Вы либо изменитесь, либо будете страдать и себя уничтожите. Вы поняли? Через ваши изменения поменяются ваши дети. По-простому объясняю. Что нужно делать по-простому? Нужно начать копать свой огород. Есть такое понятие. Люби и принимай такими, какие они есть. Или просто не замечай. Живи своей жизнью. Приводи в порядок свою жизнь. Когда вы начнете, я вас не осуждаю, я просто говорю. Я не знаю, в каких условиях вы живете, в каком достатке вы живете, сколько у вас детей. Я не вникаю туда. Я просто говорю, когда вы начнете заниматься своим здоровьем, в первую очередь физическим, денсаулық. Второе, начнете приводить в порядок мозги. А мозги как приводятся? Научиться, в первую очередь, высвобождать их. Не думать ни о чем. А это непросто, но можно научиться. И третье, когда вы не будете пытаться их и поменять или научить, потому что вы все, что уже хотели, вы для них сделали. Вы же их родили, воспитали, вложили. Они уже взрослые, кто-то уже детей имеет. Внук у вас есть. Понимаете? Да. Да. Теперь смотрите, почему они так могут делать? Они могут делать, потому что жизнь их учит. Они не хотят брать ответственность на себя, они хотят переложить на вас ее. И это прикрытие своих непорядочных действий людей. Это будут дети, ваши коллеги и так далее. Они не хотят на себя ответственность за свою жизнь взять. Что-то у них не получается, они лучше переложат на вас. Почему? Потому что вы принимаете всегда, или же с ними боретесь, или доказываетесь, или еще что-то. И они от этого опять же находятся в комфортной зоне, и им нравится страдать. По-простому говоря, құрметті достар, нужно начинать заниматься собой. Когда вы начнете меняться, вам не надо будет им ничего объяснять. Вам не надо будет пытаться им говорить, что вы правы, не правы. Они будут просто наблюдать за вами, и они поменяются сами. Вот и все. Понимаете? Сондықтан, вот отсюда, когда вы начнете выходить, вы просто не живете, а вам надо начать просто жить. Просто наслаждайтесь. Құдайға шүкір, у вас денсаулығыңыз бар. Құдайға шүкір, бала шағаңыз бар, немереңіз бар. Возможно, вы на пенсии, может, работаете, супруг может есть. Я не знаю. Құдайға шүкір, у вас есть возможности сегодня еще жить и добиваться и достигать. Есть же все. Бесплатным воздухом дышите? Дышите. Воду пьете чистую и полезную? Пьете. Пользу можете себе и людям приносить? Приносите. Все, надо идти туда. Вы в прошлом, вы поняли опять? Я оттуда сейчас вам говорю, выходить надо. Шагогорик. А теперь еще скажу, почему так дети могут поступать? Теперь не по отношению к вам. Почему так дети могут поступать и говорить? В основном, балалар наным сенімдерді біз кішкентай болған кезде бізден алып алады. Убеждения наши берут. Но опять же, не только у нас они эти убеждения берут. Они эти убеждения берут в школе, в детском саду, в университете, в своем окружении, на работе. Вот эти убеждения наным сенімдерді алып алады да, принимают как за свои. И когда ваши наным сенім с ними не совпадает, называется, включается борьба мораль. Они начинают бороться, доказывают. Вот вы говорите, должно быть так, они говорят нет. Например, вот я сейчас подойду Аслыбеку и скажу, не надо служить людям, это вредно. Он скажет, да ты что, офигел, что ли, я всю жизнь служил людям, я хочу помогать. Все, его убеждения, мои убеждения не совпадают, и начнем толкаться, надо будет драться будем, понимаете? А если у него еще убеждения толстые, а за счет чего они толстые? Когда он кому-то помогал, ему давали признание. Бұны мойындаған, бұны көмек берген үшін. Айтқан, Асеке, рахмет, мен саған еще приз берем, мен машина берем. И мойындаған сайын, как его признавали за то, что он помогал всем и приносил пользу. Его убеждения вот такие были, они вот так стали. И как бы я ему умные вещи не говорил, как бы я ему не доказывал, аргументы и так далее, мои убеждения не пробьют его убеждения. Ни знания, ни мудрость, ничего не пробьет, потому что вот они. А он не хочет меняться, ему там хорошо. И вот дети, они находятся в этих убеждениях. В основном дети говорят из-за того, что в детстве, может, недополучили в любви. Это тоже есть, понимаете? Внимание, признание. Все по разным причинам. Ситуации были. Развал Советского Союза, еще что-то. Жағдайлар өмірде әртүрлі ғой. Сол себептен надо это индивидуально, жеке қарау керек, каждого человека.
Смотреть надо, раскладывать ваши данные, смотреть. И от вас начинают смотреть потом. Вот та наука, галым, которую я прошел обучение и использую в жизни, чем отличается от нумерологии? Нумерология дает просто сухую информацию о человеке, характеристику, но не дают пути решения его жизненных решений. Как он должен выйти, что он сделать и так далее. Психологи берем, традиционные психологи. Традиционные психологи со своего опыта жизни людей учат. И, как правило, по шаблону, по теории делают. Потому что у них нет практики опыта. Они просто слушают, вводят его в состояние эмоций и хотят его вывести, но опять же он все равно там же и остается. Я не хвалю. Что делает наша наука? Наша наука человека данность берет. Я не от себя говорю, я человека данность беру и по нему всю раскладку делаю и вижу. Понимаете? И копаем настолько глубоко, что видим все, где откуда все вышло. И показываем путь решения. Сондықтан, құрметті достар, самый простой мен ұстазым айтатындай, Жанат Қожамжаров, копай свой огород дейді. Зачем кого-то менять пытаться? Өз-өзіңді өзгерт дейді. Мына жерде жүретін адамдар кто? Айбаттайтын адамдар. Кто осуждает? Осуждает себя, других, бизнес, людей, партнеров, всех. Да у вас мысль осуждения прошла, бітті вы энергию слили. Вы сразу сюда вниз ушли. Сондықтан вот просто жить, это говорит о том, что научиться включать 5 органов чувств. Просто жить, научитесь включать 5 органов чувств. Для чего нужно ходить? Для того, чтобы включить 5 органов чувств. Для чего нужно ходить в баню? Для того, чтобы включить 5 органов чувств. Для чего нужно вовремя ложиться спать? Для того, чтобы включить органы чувств. Для чего нужно вовремя кушать? И прежде чем в рот положить, подумать 10 раз, нужно ли это вообще ложить мне в рот. Тоже это 5 органов чувств, потому что аналитика работает. Понимаете? Сондықтан нужно, первостепенная задача просто жить-то, разбудить свои 5 органов чувств и копать свой огород. Не пытаться никого менять. Біз Құдай емеспіз ғой? Бір жүз өзгерді. Құрметті достар, и тогда, когда вы сегодня, находясь в компании New Wave, начинаете использовать этот третий шаг, тонкий интеллект, проявляете отвагу, да? Больше склоняетесь к эмоциям, любовь, удивление, покой, радость, да? Даете людям радость, покой слышать, знания используете. И вы в эго-страдающем, вы начинаете подниматься выше. И вот здесь уже выше, когда вы достигаете, например, ранга директор первой звезды. Вот здесь вот примерно вот, директор первой звезды. И то не факт. И то не факт. Директор первой звезды тоже может сюда вернуться. Вы поняли? Как он кого-то наехал, гордыня, да я директор. Қазақша айтқанда айтады, тақ пен табыттың иесі жоқ дейді. Кто мне переведет это? Переведите. Что я сказал? Тақ пен табыттың иесі жоқ. Да. Трон и носилки, на котором носят мертвеца, не имеют власти и статуса. Он не сохраняется за ним. Понимаете, о чем я сейчас говорю? Вы можете быть директором сейчас, но если вы что-то непорядочное сделали, вы потеряли это. Да даже если вы уйдете с этой жизни, ваш статус за вами останется. Кому он нужен? Ваш статус – это ваша ценность. Сіздің құндылығыңыз. Сіздің құндылығыңыз придет через знание, білім арқылы. Құндылық – это ваша ценность. А бағалық, вы говорите, это сізді солай бағалайды. Это вас будет оценивать так, за вашу ценность. Вы поняли? Ценность – это ваша полезность, что вы востребованы, что вы нужны. Вот здесь вот написано, видите, написано, личность ищет деньги, а здесь написано уход от эгоизма, а здесь выше написано, деньги ищут настыть. Құндылық болғанда, когда у вас есть ценность, вы не будете искать уже бегать партнеров, а партнеры, которые потенциальные, через Инстаграм, через знакомых, через молву, сарафанное радио, начнут слышать о вас, находить сами и говорить, я хочу быть в твоей команде. Вот к чему надо прийти, надо стать ценным. А ценность, что нужно знание, білім керек, білім. Сондықтан мына жерде мен ең басында сұрадым, на какое время вы пришли в New Wave, помните? Вы
Вот я еще раз говорю, приходят партнеры, которые говорят, я готов месяц поработать и стану амбассадором. Говорят. Да ради бога, ты станешь, но и также через месяц ты потеряешь все. За год ты вырастешь. Понимаете, сіздің ортаңызда отыр, которые работают 2 года. Есть 1,5 года, есть полгода, есть месяц, есть полгода. И это не в утешение говорю. Мен сізді жаңағы сол комфортный зонаға қайтару үшін айтып отқан жоқпын. Жоқ. Мен сізге айтамын, өз-өзіңізді кінәламаңыз. Не осуждайте себя, не едите себя, не уничтожайте себя изнутри. Вы, значит, мало проявляете отваги. Вы мало проявляете отваги, из-за этого просто не получается у вас. Вот и все. Если вы в плюсовой эмоции будете радоваться всему, элементарно, даже сегодня партнер ваш пришел, просто пришел и находился в офисе 5 минут, порадуйтесь за это. Сказать, Хандай, молодец, красава. Порадуйтесь за это элементарно и проявляйте отвагу. Отвага будет проявляться, получится и у вас. Сегодня кто-то директор, да, возможно, он готов просто. Внутреннее состояние готово. Готово физическое тело. Посмотрите всех директоров, которые у нас есть. В Казахстане больше 35 директоров есть, да? Посмотрите, в какой форме они находятся. Жан Аманбай посмотрите, который каждое утро ходит и занимается. Посмотрите там Данияра, да, Акижанова. Посмотрите Мирхата, да, который в дисциплине всегда живет. Да, он 7, между прочим. Вот. Рухани Адам, да, есть же? Есть. Работает. Миссия 4, между прочим, он тоже. Да. Смотрите, посмотрите на директоров, в какой форме они находятся, когда они уже директора. Это говорит о том, что они в этом состоянии находятся. А почему у нас у всех пока не получается? Значит, мы еще не дошли для этого состояния. Не то, что не доросли, просто мы находимся вот здесь. Мына шыға алмай жатыр көп адамдар. Мына жерден шығу үшін ең бірінші дене тәртіп керек. Дене тәртіп, друзья, дене тәртіп это привести дисциплину тела. Содан басталады бәрі. Уақытында ұйықтау, заниматься сексом и так далее. Это все туда входит. Вот это мы не избежим, это наша жизненная физиология же. Сондықтан дұрыс ойлау, ұйықтау, ешкімді айбаттамау, өзінің өмірін өзінің қолына алу, тізгіндеу. Вот, батылдық. Теперь мы про прошлое я сказал. Осталось 10 минут, 10 минут, я договорю. Вижу, что устали. Прошлое, а теперь есть настоящее, а есть будущее. А теперь люди бегают будущее, настоящее, будущее, настоящее, будущее, настоящее. Это как водитель, да, когда едет, он смотрит вперед, перед собой, вперед светофор, перед собой, да. А еще мы успеваем и на прошлое посмотреть, на боковые зеркала назад, да. Но это водителю надо, чтобы в аварию не попасть. Потому что там прошлое, здесь настоящее впереди капота, а там в 600 метров светофор горит, это будущее. Правильно? То же самое в бизнесе, чтобы быть здесь и вообще в жизни, если быть здесь, надо планировать сегодняшний день начать. Потом неделю, потом месяц, потом полгода, потом год. Но план у вас должен быть, смотрите какой. Вы на год поставили, и этот год вы делите на 12 месяцев, вы делите на 4 недели, и вы не делите на 7 дней. И каждый день вы по крупицу съедаете слона. Каждый день. Для этого нужна дисциплина. Но дисциплина все опять начнется с дисциплины тела. Сіздің денеңіз айтып қояды адамға. Сіз бизнесменсіз бе или жоқ? Сіз бұл бизнесте шынайысыз ба, өтіріксіз ба? Сіздің денеңіз айтып қояды. Сіздің көзіңіз айтып қояды. Сіздің ішіңіздегі жаңағы рухыңыз, жаңағы жігерлігіңіз айтып қояды. Все рассказывает. Мы можем красиво выступать, красиво говорить, но внутри нас мы не обманем. Свою энергетику. Вот. Теперь смотрите, друзья. Так что вот мы должны дойти вот здесь, когда деньги гонятся за нами. Ценность свою поднять. А ценность придет через знание. А знание придет через отвагу, которую мы проявляем ежедневно. Теперь какие есть полезные советы, да? Какие рекомендации? Вот здесь я вам вкратце скажу и заканчиваем, да? Смотрите, вот этот человек, вы испытываете, когда эмоции, вы что-то здесь видите, не видите, да? Вот эти вот энергии начинают в человека заполняться. Вот смотрите, вот страх пошел, страх. Здесь написано, так, здесь что написано, так.
ну, здесь написано, что человек страдает, тревога и так далее, беспокойство. И вот отсюда вот этот ветер начинает заходить в человека. И человек даже где-то пукать начинает. Много. Это ветер, это страх заходит. И он становится много. И когда его много становится, вот минусовые, вот стрелка сюда показана, каждый из вас родился. Вот кто родился 1 числа, у них начинает болеть желудок. Да? Начинает болеть сердце. Желчь начинает не выделяться и так далее. Бывает такое? Вот. Кто 2 родился, или 20-го, или у них начинает, здесь такое заболевание легких, туберкулез, желудок начинает, значит, паралич, рак может быть. Понимаете? Потому что постоянно в думках, меня не понимает, я не понимаю, жағдайды түсінбеймін, депрессия, говорит, депрессия их комфортная зона. Для двоек депрессия это комфортная зона, поверьте мне. Тройки, кто родился 3-го, 21-го, 30-го числа, у них начинает печень болеть, артрит, там, вот, желудок, поджелудочная железа дает о себе знать. Потому что эти люди категоричные, принципиальные, упертые тройки, умные. Понимаете, тройки, если сказать, какая ты красивая, она не понравится ей. Ей надо сказать, какая ты умная. Она скажет, о, да. Вот. Потому что ум у них важнее, чем красота. Вот. 4 здесь написано рак, неизвестные заболевания. 4, потому что мистическая цифра. Неизвестные заболевания, даже иногда врачи не могут поставить диагноз даже. С 4, понимаете? 5 астма, здесь, значит, почки, невроз, безумие. 5. Они жестокие могут, это снайперы, это хорошие стрелки, потому что у них эмоции умеют управлять. Они спокойно относятся даже к смерти в любой ситуации. У 5 такая внутренняя стержень есть такой, понимаете? 6 здесь есть сахарный диабет и так далее, подагра. У каждого есть свое. И вот это сигнализирует, что у вас нет и скину мен сізге чатқа вообще алматан. Құрметті достар, сол именно плакат скину по болезням. Құрметті достар, вы должны понять, если вы не будете в дисциплине тела и также в дисциплине ума, а дисциплина ума у вас включится только тогда, когда у вас будет 5 органов чувств активно работать. Пока у вас 5 органов чувств активно не работает, ум, аналитика работать будет субъективно, не объективно. Субъективно это значит иллюзорно, нереалистично. Вы поняли? Не объективно. Сондықтан, мынан бәрі болған кезде, мына ауруларға келіп адам өледі. Ана эго безразлично дедім ғой басын астында. Эго безразлично деген сол адам айтады. Что воля, что не воля, арманым жоқ, ештеңеге ұмтылмаймын. Зачем мне семья, дети, ақша ештеңеге керек емес. Сондай адамдар смысла даже нет сюда таскать. Их не разбудите. Но есть шанс, если вы их разозлите, чтобы он хотя бы вышел в эго страдающий и начал протестовать, ругаться, революцию поднимать, бороться. А потом только в эго ищет счастье, надо переводить ее. Мечты показывать. Вот в эго страдающем это еще люди, имеющие мечты. А кто в эго безразличном, они мечты не имеют, цели нет. Они потеряли себя. И тез өледі олар адамдар. Сондықтан, мына жерде написано противоположную эмоцию. Вот сізге бүгін болсын, ертең болсын, сондай минусовой эмоция келгенде, гнев, когда вы злитесь, ашу, ыза, қорқыныш келіп қалады ғой. Сол кезде, чтобы вас это не отравило, вы изнутри сами себя не уничтожали, вам надо противоположную эмоцию вызвать. Значит, надо на что-то порадоваться надо. Что-то увидеть, комплимент сделать. Хотите, не хотите, улыбнуться надо человеку. Сказать, блин, какой ты классный. Понимаете? Противоположную эмоцию, когда вы вызываете, вы их минусовые отталкиваете. И аққасқыр семіре береді одан. Вы его подкармливаете так. И вы себе не даете допустить вот эти эмоции перезывать минусовые заново и заново. Но на это тоже нужна отвага. Друзья, улыбнуться незнакомому человеку, сказать, какие у вас классные кроссовки, например. И человек может сказать, да вы что, блин, я вас не знаю, какие это. Но зато вы сделали комплимент и пошли дальше. А он со своими остается. Сондықтан, достар, жить сейчас здесь деген көбісі түсінбейді. Айтады, жить сегодня здесь и сейчас. Вот сегодня возьмите, распишите вечером, что вы сегодня сделали. Но не осуждайте себя. И не говорите, что я плохой, я беспонтовый, там, бизнесмен и так далее. Вы просто похвалите себя за то, что вы сделали. Завтра сделайте больше. Но сами больше на позитив. Больше на позитив. Позитивное мышление деген қуану. Любой жағдайда тауып алу.
адамды күлдіру. Сізбен адам телефонмен сөйлескеннен кейін ол рахаттанып қалу керек. Вы не должны ему сказать: ты козел, что ты там в другую компанию ушел? Я ж тебе, блин, это дал, а ты не воспользовался. Так говорят некоторые партнеры. Ты вообще меня предал, там, предатель, там. Ол адам ертең қайтып келуі мүмкін обратно. Он же, системы же его не убрали, он же стоит в системе. Там. Он вернет, строя отношения. Но чтобы этот человек пришел на вашу доброту, на вашу любовь, на вашу внимательность. Понимаете? Құдай тағала барлығымызға бәрін беріп қойған. Бәрі біздің қолымызда. Қалай біз қолданамыз оны? Соған байланысты. Идем дальше. Вот рекомендации, которые вы можете делать. Вот здесь вот не видно, да, чуть-чуть? Вот так я сейчас подвину. Для чего, да, мы это делаем, да? Вот. Вот здесь написано: цель личности – это развитие собственного сознания, потенциала, сознания. Смотрите, простые вещи надо делать каждый день. Вот эти вещи будете делать, и в New Wave и все попрет у вас. Нұрлан айтты дедіңіз, болды. Бірақ күтпеңіз, үміттенбеңіз, не ждите, не ожидайте. Без ожиданий надо все делать. Просто доверьтесь, Құдай тағалаға сыйыну керек те жүрсін. Алла тағалаға тәуба деңіз де алға жүре беріңіз. Все. Мен сізге айтамын, құрметті достар, еще раз говорю, пройдет месяц, полгода, год, вы можете перепрыгнуть и перерасти своих топ-лидеров и быть и быстрее президентами, вице-президентами. У нас путь открыт, все готово, все работает. Бизнес біздің самый главный, тоқтамай жүріп өсе берсін. Компаниямыз, да? Но мен сізге еще раз айтамын, ол бізге берілген Құдай тағаладан мүмкіндік. Маңдайымыздан сүйіп алған бәріміз Құдай тағала. Просто сынақ арқылы біздің құндылығымызды көтеріп алып келе жатыр. Сынақ арқылы. Испытание дает и говорит: подними свою ценность, я тебе дам больше денег, больше статуса, больше команду. Вот и все. Сондықтан, достар, это не надо, это в следующий раз вам. Еще раз, у кого есть желание, подпишитесь на мой инстаграм, давайте рекомендации своим. У меня есть в ютубе канал, называется Нурлан Курманбаев, также на латинице. Там тоже есть орысша да бар, қазақша да бар. Утренние зарядки есть некоторые в записи, посмотрите. Маркетинг-план я там подробно объясняю, 1,5 часа, да или 2 часа я там объясняю. Маркетинг. Да, все было. Сондықтан, друзья, будьте на гребне волны. Вот. Барлықтарыңызға рахмет. Болдық. Сізден обратная связь, сізге не надо, қысқаша кім кетем дейді, кете беріңіз, кім хочет обратную связь, можете проговорить. Что вам понравилось, что вы интересное получили, узнали для себя и так далее. Қысқаша. Что ақсасымен тарағасында айтып бердіңіз, что Пожалуйста. Маған ұнады. Керемет, бүгінгі менің сабағыңыз керемет. Мен даже орысшаңыздың өзін түсініп кеттім мен. Керемет. Да, керемет. Давайте. Енді мен неге келген сайын әртүрлі білімдер алып жатырмын ғой. Сіз жаңа айтасыз ғой, 2020-дан 2024-ге дейін әртүрлі нелер болды деген. Менің өзімде сондай сынақтар болды. 2020-24 аралығында сынақ болды. Мен өзімді бөліп тастадым, мына енді жоқпын деп. Бар адаммын, бірақ жоқ адаммын. Бірақ осы Нью-Йоркқа келгенде бір жарым жыл болды деп басында да айттым ғой, мен дамып келе жатырмын деп. Өйткені бір жарым жыл алдын келген кезде менде қорқақтық өте көп болды. Ұлан Аманбайдың командасынан, Ұлан Аманбайға барған кезде ол маған айтты: сен неге сенбейсің, командаға ма, өзіңе ма деп. Сол кезде мен айттым өзіме деп. Өзіме деп айттым, бірақ мен неше түрлі психологтармен жұмыс жасадым, ол кісіге барып айтқан кезде ол айтады маған: сен спортпен занимайся деп. Мен спортпен заниматься еттім. Енді осы бір жарым жылда мен ол кісілердің жанында жүргенде жақсы жұмыс жасадым. Енді кейін қазір қалаға ауысып кеткеннен кейін мен қайдан өзімді, қайдамын мен деген сияқты, қайдадан сондай неге түсіп қалдым да. И осылай ізденіп келе жатырмын, әртүрлі білімдер аламын, медитация жасаған кезде арқам қызады да, и арқама келгенде жүректен тоқтап қалады болды. Содан кейін мен осыны ойландым. Неге мен тұрмын, басыма қарай көтерілмейді мынау? Неге оны жүрекке келеді тоқтап қалады? Неге жүрекке келеді тоқтап қалады? Мен кеше мына кісілерден осындай жұмыс жасадым. Бір-бірімізді құшақтап, кәдімгі бір-бірімізге күшті энергиялық қайтқан кезде бүгін сіздің сабағыңыз болады деген кезде уже күшті энергиямен үйге барып тамақ жасау керек ертең
мен Қапшағайдан келемін де. Содан кейін түнде жатар кезде мен әркім-өзіне сабақ береді ғой. Мен өз-өзіме медитация жасап, өз-өзіме сабақ бердім. Может, мен дұрыс емес өмір сүріп жатырмын деп. Содан кейін бәрін ойлап, арт жағымда не болды, бәрін ойлап, бәрін уже көзім жаным саған рахмет. Сен маған жақсылық көрсеткің келіп, мен көрмей жатырмын, ренжімеші. Бәріне солай айттым, білмеймін, таңертең қай уақытта ұйықтап тұрғанмын, көзім ісіп кеткен ғой. Содан тез қашан жасап, тамақ жасап, содан қыздармен сөйлесіп, командаға қыздар тіркеліп, алдындары кімді тіркесем екен деп жанталасатын болып, анам тіркеуге уақытым жоқ, басқа қызға. Сен тіркей салшы, мен асығыс командаға келуім керек деп. Автобустан түстім, ровно 2 болды ғой. Таң қалдым мен. Значит, мен жаңағы жүрек чакрасына келдім, аштым, мен дұрыс жолда екеніне көзім жеңіп, риза болдым. Өте қуаныштымын, рахмет. Кері байланысты, рахмет. Болды ма алда? Рахмет, құрметті достар. Давайте, сәтті күндеріңіз болсын, давайте.